Assalamu alaikum, эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары, студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілхайыр. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен газ және энергетика мәселелері жөнінде шұғыл кеңес өтті. Жиын барысында еліміздің энергетикалық жүйесінің қазіргі жағдайы қарастырылды. Сонымен қатар, қысқы жылыту маусымына қатысты мәселелерге айрықша көңіл бөлінді. Кеңес қорытындысы бойынша президент еліміздің энергетика жүйесінің үздіксіз жұмыс істеуін қамтамасыз етуге, сондай-ақ жаңа қуат өндіруші көздерді дамытуға бағытталған кешенді шаралар әзірлеуді тапсырды. Сонымен қатар президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанның жаңартылған әскери доктринасын бекітті. Құжатты қорғаныс министрлігі басқа күш құрылымдармен және мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп әзірлетті деп хабарлайды ведомствоның баспасөз қызметі. Құжатқа әскери, саяси және әскери стратегиялық салалардағы қызметтің жаңа бағыттары кірді. Қарулы күштердің жауынгерлік әлеуетін арттыру үшін енді арнайы операциялар күштерін дамыту және олардың басқа мемлекеттік органдардың арнайы қызметімен өзара іс-қимылын кеңейту көзделіп отыр. Сонымен қатар жаңа қатерлерге төтеп беру үшін мемлекет Мемлекетіміздің әскери әлеуеті артады, әскери доктринаға өзгерістер енгізу туралы жарлық заңды күшіне енді. Республика күніне орай ел өңірлерінде әлеуметтік және өнеркәсіптік нысандар іске қосылады. Соның арқасында 10-нан астам білім, 6 зауыт фабрика, 20-ға жуық денсаулық, мәдениет, спорт нысандары ел игілігіне беріледі. Сондай-ақ мереке қарсаңында 300-ге тарта отбасы баспаналы болды. Мәселен, бір ғана Түркістан облысында 6 мектеп ашылады. Соның арқасында аймақтың 5 ауылында жалпы сыйымдылығы 3500 балаға арналған білім ошақтары пайдалануға беріледі. Сонымен қатар тәулігіне 100 мың кірпіш шығаратын жаңа зауыт іске қосылады. Солтүстік Қазақстан облысында қағаз өнімдерінің кәсіпорны, құс етін өндіретін фабрика, тауарлы сүт фермасы ашылмақ. Ал Маңғыстау облысында шынопластик бұйымдары желім өндіретін зауыт іске қосылады. Қостанай облысында табиғи өрттен зардап шеккендерге арналған 91 тұрғын үйдің құрылысы аяқталды. Бұдан бөлек өңірлерде бірқатар әкімшілік өндірістік тұрғын үй, медицина, ауыл шаруашылық, спорт және мәдени ойын-сауық нысан ашылады деп күтілуде. Республика күнінің мерекенің тағы бір ерекшелігі таза табиғат атауымен жаппай экологиялық науқан өткізу дәстүрге айналдыру. Бұл өскелең ұрпақтың қоршаған ортаға ұқыпты қарап экологиялық тәрбиеге ықпал ету. Сонымен бірге мерекелік бүкіл халықтың атмосферасын қалыптастыру және халықтың барлық нысан топтарын қатыстыру мақсатында орталық алаңдарда, саябақтарда, іскерлерде жаппай серуендер ұйымдастырылады. Бүгін республика күніне орай Хабар арнасы мерекелік телекөпір өткізді. Телеарна ұжымы мегаполистер бірлігі жобасын 4 сағат бойы көрсетті. Қазақстандағы ең ірі 3 қала Астана, Алматы мен Шымкенттегі негізгі мерекелік шаралар тікелей эфирде көрерменге жол тартты. Мұндай мега жоба телеарна тарихында тұңғыш рет ұйымдастырылып отыр. Ұлытаудағы құрылтайда мемлекет басшысы 25 қазан республика күніне ұлттық мереке мәртебесін беру туралы бастама айтты. 1990 жылдың 25 қазанында егемендік туралы декларация қабылданды. Бұл еліміздің тәуелсіздік жолындағы тұңғыш қадам ретінде аса маңызды күн. Мегаполистер бірлігі жобасы осы күнді жоғары деңгейде атап өтіп, ерекше мән беру үшін арнайы ұйымдастырылды. Жоба мақсаты республика күнін насихаттау, ұлттық мереке ретінде жанданған атаулы датаға қоғамның қызығушылығын арттыру. Егемендік декларациясы арқылы еліміз еңселі егемендікке, тұғырлы тәуелсіздікке, арайлы азаттыққа қадам басты және ол біздің осы егемендігіміздің ең алғашқы тұғырнамасы құжаты болды. Сондықтан бұны әрбір азамат құрметтеуі тиіс, сезінуі тиіс мерекені. Сондықтан Хабар арнасының тікелей эфирдегі теле көпірі біздің ел азаматтарына мерекелік көңіл күй сыйлайды деп үміттенеміз. Еліміздің ірі мегаполистері Астана, Алматы және Шымкент қалаларындағы халық көп жиналатын орталықтарда құрылған концерттік алаңдардан телекөрсетілім ұйымдастырылды. Мерекелік бағдарламаға түрлі жанрда өнер көрсететін әртістер, вокалдық және би ұжымдары, қазақстандық эстрада жұлдыздары қатысты. Отансүйгіштік елге деген құрмет идеясы төңірегінде еліміздің мыңдаған азаматы бірікті. Үш шаһарда қатар өткен думан кезінде елімізге танымал 150-ден астам әнші өнер көрсетті. Ал осының барлығы 4 сағат бойы Хабар телеарнасы арқылы трансляцияланды. Мақсаты осы мерекелік көңіл күй сыйлау, қайтадан республика күнін жаңғырту, халықтың жадына оралту, бұл мерекені есіне салу. Өйткені бұл мерекені мемлекет басшысы еліміздің ұлттық негізгі мерекесі.
мерекесіне жариялады. Сол себепті бұл мерекенің басқа мерекелерден біздегі ең басты тұрған мереке деп санауымыз керек. Көп көздеріңіз қарағандаршы. Бір жағынан Алматы қаласында концерт болып отыр. Бір жағында Шымкент қаласында, а мына Астанада осы қаншатырда бұл үш бірдей үлкен мегаполистің басын қосып үлкен жобаны қолға алып отыр. Бұл бірінші рет болып отыр. Тележоба барысында сарапшылар мен мәдениет қайраткерлері эксклюзивті сұхбат берді. Басты миссия ел ішінде халықпен бірге ұлттық мерекені ұлықтау, республика күніне орай тұрғындарға мерекелік көңіл күй сыйлау. Республика күнін тойлау үшін сонау Шиелі ауданынан осы Астанаға келіп жатырмыз. Мына Астананың барлық жерлерінде тойланып жатыр екен. Көңіл күй жақсы. Барлықтарыңызды республика күнімен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Еліміз көркейе берсін. Мен Астанаға қыдырып келдім, мерекемен. Мереке құтты болсын. Қазақ елінің туы биіктей берсін. Қазақстанымыздың туы көктей шарлай берсін. Ұлттық мереке аясында еліміздің барлық өңірінде 100-ден аса іс-шара өтеді. Олар қазан айының соңына дейін жалғасады. Атап айтқанда концерттік бағдарламалар, театр қойылымдары, көрме, конференциялар мен аламан бәйге ұйымдастырылады. Ал ертең 25 қазан күні бір қатар қалада мерекелік отшашу болады. Руслан Бақытбекұлы, Рухани Асқар, Жәния Қарашолақова, Хабар 24, Астана. Берлинде республика күні және Қазақстан мен Германия арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың 30 жылдығы қатар атап өтілді. Салтанатты жиынға саясаткерлер, кәсіпкерлер, инвесторлар мен диаспора өкілдері қатысты. Елші Нұрлан Ғонжанов қос мемлекеттің өзара байланысы қарқындам келе жатқанын айтты. Биыл 7 айдың ішінде екі жақты тауар айналымы 73% өсіп 5 миллиард евроны еңсерді. Ал Германия сыртқы істер министрлігінің өкілі Матиас Лютенберг қазақстандықтарды ұлттық мерекемен құттықтап, Қазақстан сенімді серіктес әрі өңірдегі тұрақтылықтың үлгісі деді. Кеш мерекелік концерт қойылды. Германия мен Қазақстан арасындағы екі жақты қарым-қатынастар қарқынды дамып келеді. Қазақстан маңызды экономикалық серіктесіміз. Елдеріңізге инвестиция салуға ниетті бизнесмендердің саны артып келеді. Байланыстың әлеуеті зор. Концерт керемет өтті. Ержанның орындауындағы ән ұнады. Қобызшы мен сыбызғышының дуэті жақсы шыққан. Барша қазақстандықты мерекемен құттықтаймын. Бейбіт өмір мен бақ береке тілеймін. Республика күні мен елдеріміздің арасында дипломатиялық қарым-қатынастың орнатылуының 30 жылдығын арналған шараға қатысқаныма қуаныштымын. Қазақстан бейбіт бастамалармен әлемге танымал. Қазіргі кезде олардың маңызы зор. Жаһаннан бірер ақпар. Риши Сунак Ұлыбританияның жаңа премьер-министрі болып сайланады. Оның жаңа лауазымы жақын арада ресми түрде жарияланады. Осылайша 42 жастағы этникалық үндіс қауымдар палатасының жетекшісі Пенни Мортон өз кандидатурасын алып тастаған кейін жалғыз үміткер болып қалған. Бұған дейін саясаткер Ұлыбританияның қаржы министрі қызметін атқарған. Айта кетейік, Біріккен Корольдіктің бұрынғы премьер-министрі Лиз Трас қазанның 20-сы күні отставкаға кетті. Ол бұл қызметте 45 күн ғана болған. Оның кетуіне елді басқару кезіндегі сәтсіз шешімдері себеп. Ал бұрынғы премьер-министр Борис Джонсон премьер-министр лауазымына өзін ұсынудан бас тартыпты. Францияда экобелсенділер электр энергиясын үнемдеуге кіріскен, олар түнде дүкендердің жарықтандыру жүйесі мен жарнамалық қалқандарын өшіріп тастап жатыр. Мұны сауда орнының иесімен ақылдаспай істейді екен. Айта кеткен жөн, қазір Еуропада газ тапшылығына байланысты электр энергиясын үнемдеудің қатаң шаралары қолға алынған. Мәселен, кейбір елде үйдің ішіндегі жылыту жүйелеріндегі температураны көрсетілген межеден асыруға болмайды. Енді бірінде кондиционер қосуды тұрған дүкендердің есігін ашып кеткен үшін айыппұл қарастырылған. Бұған дейін Франция билігі тұрғындарды электр энергиясына ақылмен пайдалануға шақырған. Алайда экобелсенділердің айтуынша, кәсіпкерлердің оған құлақ асып жатқаны шамалы. Мексикада алапат Рослин тайфунынан кейін жөндеу қалыпқа келтіру жұмыстары басталды. Пуэрто-Вальярта қаласының тұрғындары дауылдан кейін енді ес жинады. Құтқару қызметінің жұмысшылары зардап шеккен өңірлерде қираған шатырларды жөндеп, сынған ағаштардан көшелерді тазартып жатыр. Осы жексенбіде алапат тайфуннан елде 3 адам қаза тапты. Екпінді желдің жылдамдығы кей өңірлерде сағатына 110 шақырымға дейін жеткен. Синоптиктердің болжамынша тайфун енді Мексиканың батыс және орталық аймақтарына соққы беруі мүмкін.
Бірнеше аптадан бері толассыз жауыннан жапа шеккен Австралияның шығысында қайта су тасқынының қаупі күшейді. Демалыс күндеріндегі жаңбырдан соң аймақтағы өзендер арнасынан аса бастаған. Ауа райын болжаушылар болса, жауын-шашын апта соңында да жалғасатынын айтып, аймақтағы елді мекендерді тағы су басуы мүмкін деп дабыл қағып отыр. Жаңбырмен қатар кей аудандарда қатты жел соғады деген де болжам бар. Ел ақпараты, Түркістан облысында кәсіпкерлікті қолдауға бағытталған мемлекеттік грант иегерлері көбейді. Нәтижесінде Төлеби ауданында жұмыссыз азаматтардың қатары азайып, кәсіп бастауға тың жобалар ұсынылып жатыр. Кәсіпкерлердің бірі лазерлік станоктың көмегімен былғарыны көрнектеп түрлі кәдесі ұйымдарын жасайды. Енді бірі нарыққа сәнді жиһаз түрлерін ұсынады. Аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан шеберханадағы тынымсыз тірлікпен танысып айтты. Эльмира Кеутаеваның шағын кәсіпорында дайындалған кәдесыйлар ел аумағында онлайн саудаланып жатыр. Лазерлік станоктың көмегімен былғардан жасалған әмиянға сурет салып, белдіктерді ою өрнекпен безендіреді. Заманауи құрылғы кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған қайтарымсыз қаражат есебінен сатып алынды. Қолдан жасалған дүние көп қызығушылық танытады былғары әмияндарға. Тапсырыс көп болғаннан кейін мен өзім сол әмияндарға жазудан бастайын дедім. Мысалы, естелік ретінде, сувенир ретінде, анашым жанатым, немесе сүйік тапкеме деген жазулар бастаған ем, тапсырыстар одан сайын көбейді. Үлкен зауыттарға, фабрикаларға, компанияларға біз жаңағыдай өзіміздің сырт қаптамаларымызды ұсынсақ, бізде одан да көп тапсырыс болатынына көзіміз жетті. Информатика пәнінің мұғалімі қазір дизайн ісін меңгеруге машықтанып жүр. Өйткені жаңа станоктың компьютерлік бағдарламасы жұқа ағаш, былғары, пластмасса материалдарымен әйнектен де түрлі өнім жасауға мүмкіндік береді. Ең үздік тауар номинациясы бойынша қатысқанбыз. Түркістан облысына барып, сол кезде осы мешіттің макетін 3 күн жинағанбыз. Біз команда береміз, станок кесіп береді. Біз бұның бәрін по детально жинаймыз. Ал 27 жастағы Нұрболат Әшірбай болса, ротанг материалдарынан жасалатын жиһаз жобасын сәтті қорғап, мемлекеттік қолдауға ие болды. Жаңа істі еріп алып кету үшін қол еңбегі аса қажет болды. Сондықтан 4 азаматты тұрақты жұмысқа алды. Цехта әуелі жұқа темірден жиһаз қаңқасы құрастырылып, кейін жасанды ротангпен өріледі. Жеңіл әрі берік жиһаз нарықта сәнді тауарға айналды. Ал сапасына 18 айға кепілдік беріледі. Нарықта бізде Төлеби ауданында бізден басқа жаңағыдай бұндай бұл бизнес түрімен айналысып отқан адам жоқ. Соның есебінен тапсырыстарымыз қазір Аллаға шүкір жақсы. Алға қойған мақсатымыз сондай жаңа өзіміздің жеке тұтынушыларға арналған магазинімізді ашқымыз келеді. Биыл Төлеби ауданы бойынша 173 адамға бизнес бастауға қолдау көрсету үшін 212 миллион теңгеге жуық қаржы қаралған. 118 азамат жаңа жұмыс орнын ашып, өз кәсібін бастап үлгерді. Мамандар қайтарымсыз қаржының мақсатты жұмсалуы мониторинг топтарының жіті назарында екенін айтады. Грант берілген жағдайда екі айдың ішінде оларға жаңағы уақыт беріледі, что бизнестерін бастап жұмыс жасау үшін. Одан кейін бір жылдың ішінде мониторинг жұмыстары жүргізіледі. Ақшаның мақсаты пайдаланды ма, бизнестерін ашты ма, ашпады ма, сол бойынша. Былтырғы жылы бізде бір азаматқа жаңағы хабарламалар беріліп, ақшасы қайтарылды. Бір азамат жаңағы ақшаның мақсаты жұмсалған үшін. Аудан көлемінде орталыққа 2500 азамат жұмыссыз ретінде тіркелген. Бірақ салаға жауаптылар кәсіптің көзін, еңбектің ебін тапқандарға қолдау көбейгенде, жұмыссыз азаматтардың қатары азаятынына сенімді. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Түркістан облысы. Өскеменде электронды билет жүйесінің енгізілуі алғашқы нәтижесін көрсетті. Қоғамдық көліктерде жолаушылар қатары екесе артты. Ең бастысы, шаһардағы тиімсіз және жоғары сұраныстағы бағыттар анықталды. Енді осы ақпараттың негізінде әлеуметтік маңызы жоғары, алайда шығыны көп бағыттарға қызмет көрсету үшін автопарктерге субсидия төленетін болады. Ал бұл өз кезегінде көліктерді жаңартуға септігін тигізеді. Бүгінгі күні қоғамдық көлікте жолақ төлеу үшін әмиянын ақтарып отырған адамды сирек көресіз. Жұрттың дені электронды билет қолма-қол ақшасыз төлем дегенге үйренді. Жолаушылардың 85% осы әдісті қолданады. Оның үстіне электронды билет ақысы 90 теңге, ал ақшалай
130 теңге. Просто мы вносим, так скажем, прозрачность в это. Осы жүйеге көшкелі бұл саладағы жұмыс барынша ашық жүріп жатыр. Жолаушылар саны осыдан 3 жыл бұрынғы көрсеткішпен салыстырғанда 2 есе өскен. Осылайша тасымалдаушы компанияларға субсидия бөлуге мүмкіндік туды. Ендігі 2 миллиард теңгеге жоқ қосымша қаржы бөлінді. Яғни өзін-өзі ақтамайтын бағыттарға автобус жүргізіп, миллиондаған теңге шығынға ұшырайтын автопарктердің көзі ашыла бастады. Жыл басынан бастап біздің компания 25 жаңа автобус алды. Бізге бөлініп отырған субсидия уақытылы, дер уақытында толық көлемде бөлініп отырса, біздің әлде де алға қойған мақсаттарымыз өте зор. Бұған қоса жұмысшылардың еңбек ақысы да өсті. Кадр тоқтамайтын сала үшін үлкен көмек. Нұржан Қуанышұлының жолаушылар тасымалдап жүргеніне 20 жыл болыпты. Бұрын 160 мың теңге алса, қазір қолына 360 мың теңге тиеді. Жалақыны көтергеннен кейін енді ойлаймын, қазір енді тағы да жүргізушілер келетін шығар деп. Қазір бізде жүргізушілер жетпейді. Қосымша көмек алған парктердегі автобустар да жаңарған. Бұны тұрғындар бірден байқап бағасын беріп те жатыр. Дегенмен қоғамдық көліктерге деген осындай қамқорлық үздіксіз жалғасса екен дейді. Жаңа автобустар керек, конечно, бұнда аз автобустар. Қыстыгүні ескі автобустар суық болады. Жыл басынан бері қалаға 52 жаңа қоғамдық көлік алынды. Жыл соңына дейін тағы 30, ал келесі жылы 70 автобус алу жоспарланған. Десек те автопарктерде көліктердің тең жартысы дерлік әлі де ескі. Субсидия үзілмей, әділ әрі ашық бөлінсе, ескінің толық жаңаратын кезде алыс емес дейді мамандар. Эльмир Ахметова, Жігер Бабаханов, Өскемен, хабар 24. Ерлік даңқы ескерусіз қалмайды. Шығыс Қазақстан облысында жоңғар қалмақ шаңпаншылығына тойтарыс берген аса көрнекті қолбасшы аға батыр Көкжал Барақтың туғанына 320 жыл толуына орай ұлттық спорт түрлерінен сайыс өтті. Барақ Шүркеұлы орта жүздің Найман тайпасының Көкжарлы руынан шыққан. Яғни қазіргі Шығыс Қазақстан облысының Күршім ауданында дүниеге келген. Есімі 300-ге мәшһүр тарихи тұлғаның жорық жолдарын әйгілей түсетін тың деректер баршылық. Дегенмен әлде зерттей түсетін тұстарда аз емес дейді тарихшылар. Бұл Күршім ауданында Көкжал Бараққа арнап қоладан құйылған 40 метрлік ескерткіш монумент. Даңқты қолбасшының ерлік рухына тағзым етуге келгендердің қарасы қалың. Батырдың туған жеріне еліміздің түкпір-түкпірінен мыңнан аса адам жиналды. Сонау Ұлытаудан келген Толқынбек Нұрмағамбетов те осы өңірдің тумасы екен. Кіндік қаным тамған жерге 70 жылдан кейін келіп тұрмын. 2000 шақырымды артқа тастап бұл тойға куә болдым. Барақсынды батыр бабамыздың ерлік істерін әркез мақтан тұтамыз дейді ол. Бұл жер Күршім ауданы біздің бабаларымыздың туған жері. Біз сол бабаларымыздың туған жеріне әдейі бұрын келген жоқпыз, осы уақытқа дейін. Әдейі келдік көру үшін, ата бабамыздың қайырды өмір сүргенін, қайырды тұрғанын, қалай тұрғанын, жердің табиғаты қандай екенін, соны өз көзімізбен көру үшін әдейі келдік Барақ батыр бабамыздың тойына. Көкжал Барақ есімі туып өскен ел үшін жаумен жан аямай соғысқан Қанжығалы Бөгенбай, Қарагерей Қабанбай, Қарасай және Шақшақ Жәнібек сынды батырлармен бірге аталады. Ол әйгілі Аңырақай, Бұланты, Шыңғыстау мен Шаған үшін болған шайқастарда ерлік істерімен көзге түсті. Тарихшы ғалымдардың пайымынша кезінде жоңғарлардың ықпалында болған қазіргі Күршім өңірінде жаудан азат етуге атсалысты. Қоғам қайраткері Мирас Өтей өз еңбектерінде Барақ батырдың 15 жасында жасында жарқылдап жауға қарсы қол бастағанын жазады. Ал Ордабұзар 30-сында 4000 адамдық қолға басшылық еткені өз алдына бір тарих. Осында ерлігіне разы болған хан Абылай сыйлығы ретінде батырға Күршім өзенінің оң жақ беткейіндегі жерді сыйға тартқан. Бүгінде Көкжал Барақ қоныстанған аймақ Теректі Бұлақ ауылы деп аталады. Тәуелсіздігімізді алғаннан бері Көкжал Барақ батыр бабамызды насихаттау, ұлықтау 1992 жылы Күршім ауданы Теректі Бұлақ ауылында ескерткіш ашылып, сонда үлкен дүбірлі той болған. 300 жылдығы да, 310 жылдығы да, 315 жылдығы да, мінекей бүгінгі күнігі 320 жылдыққа жетіп отырмыз. Тек қана жақсылық болсын. Біз әлемді қолына бағындырған еліміз. Біздің батыр бабаларымыз осында ұлан байтақ жерді алып берді. Сол мықты жерге ие болайық. Руханиятымызға қан жүгіріп жатыр. Қазақтың рухты батыр жігіттері көп болсын.
Деректерге сүйенсек, Барак Батыр Абылай ханның ак туасында туған жерін Жоңғар шапқыншылығынан азат етуге атсалысады. Талай шайқаста қаһармандықтың үлгісін көрсеткен батырға ханның өзі көк жалым деп сүйінеді. Ал арқасында өскен көк қыл жалыда жауына айбат шеккенде тым күдірейіп, ерекше сұс беретіні Алталашқа аңыз боп тараған. Қол бастаған батырдың бүгінгі ұрпағы да шалт қимылды һәм ширақ. Әрқайсысы ат құлағында ойнаған шабандоз екенін Батыр баба құрметіне ұйымдастырылған көкпар бәсекесінде дәлелдеді. Барак Батыр атамыздың 320 жылдық тойы болғаннан кейін бұл жерде ұлттық ойындар ол міндетті түрде болу керек. Өйткені мына жас балалар бар ат үстінде ойнайтын. Міне қазір ұлттық ойынымыз міне көкпар болып жатыр. Осы мына біздің Күршім ауданына қазір міне жан жақтан командалар келді. Келгенде сол 4 команда мен ойын алып жатыр қазір. Дүбірлі шара соңы танымал өнер жұлдыздарының қатысуымен өткен концерт күласты. Республика күні мерекесі қарсаңындағы демалыс күндерін күршімдіктер осылай көтеріңкі көңіл күйде қарсы алды. Талғат Серікқалиұлы, Вячеслав Витлугин, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Қадірлі көрермен, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын Хабар 24 сайтынан көре аласыздар. Ұлттық мереке құтты болсын.